14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта белгілі журналист Руслан Желдібай. Руслан, қош келдіңіз студиямызға. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Аха, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Аха, бәрекелді. Руслан, ендеше бір әңгімемізді бірден қыздырып ала жөнелейік, рұқсат болса. Аха. Руслан, болашақ бағдарламасы бойынша бір біліміңді арттырып, ел көріп, жер көріп оралып отырсың ғой, былайша айтқанда. Жалпы батыс әлемі өзің күткендей болды ма? Немесе бір олар туралы сенің білетінің бір көргеніңмен қаншалықты бір сәйкесті? Енді әуелі болашақ сынды бағдарламаның барына алғыс айтам, өйткені бұл бағдарлама шынымен көптеген жастарға батыста білім алуға, сондағы тұрмысты бағалауға мүмкіндік берді. Негізі президенттің болашақ бағдарламасы жөнінде айтқан пікірінде тек қана білім емес, сонымен қатар сол жақтағы қоғамдық қатынастар, сол жақтағы халықтың жаңағы өзінің жаңағы ұстанымы деген сияқты нәрселер, мәдениетін үйрену бұл басты мәселе деп айтқан болатын. Енді батысқа келетін болсақ, мен өзі консерваторлығымен танылған Ұлыбританияда білім алдым. Ол жерде мен күткендей әрине басында біраз өзгерістер болды. Өйткені мәдени шок деп айтып жатады. Мысалы, біраз мен ойлаған стереотиптер біреу расталды, біреу расталған жоқ. Сондықтан да ол жерде әртүрлі мәселе бар. Кейбірі мысалы расталғандар да бар. Әсіресе мысалы отбасылық құндылықтарға қатысты мен естіген көптеген ақпараттарым расталды. Алайда қоғамдық қатынастарға қатысты біраз менің ойларым енді шыны керек рас болмай шықты. Жалпы батыс әлеміндегі бір техникалық, бір әлеуметтік жетістіктерді бір жоғары бағалап, керісінше бір өзімізді бір төмен сезінетініміз қаншалықты дұрыс осы жерде? Батыс ең біріншіден мен де ойлайтын басында технологиясымен, яғымыз экономикалық жүйесімен, тағы басқасымен алда деп. Жоқ, менің қазіргі пікірім бойынша батыс ең алдымен өзінің құндылықтарымен және қоғамдық институттарымен. Яғни оларда қандай құндылықтар бар, сол құндылықтарды ұстанады. Мысалы, адамның бостандығы, оның пікірі, оның бостандықтары деген сияқты әртүрлі жаңағы құндылықтар олар үшін бірінші орында, және сол құндылықтар оларды осы дамуға итереді. Негізінен Қазақстанда да қазір мысалы мынау идеология мен құндылықтар системасының қақтығысы ғой. Мына айтылып жатқан рухани жаңғыру деген бағдарлама осы құндылықтарды қалыптастыру бағытында, яғни саналық өзгеріс бағытында жұмыс істеу керек. Президенттің мақалатын қарайтын болсақ, негізгі мақсат сол құндылықтар саналық өзгеріске итеру еді. Яғни бізде мына экономикалық, техникалық дамудан бөлек ең бірінші кезекте осы керек. Яғни мемлекеттің басты байлығы оның ресурсы емес, оның мұнай емес, газ емес, ең бірінші адамдар екенін түсінетін бізге қоғам керек. Яғни батыста басты мәселен адамға салған. Оның жеке дамуы, оның жаңағы құқығы, оның бостандығы, міне, және оған берілетін мүмкіндіктер. Яғни ол сол елде тұрып өзінің потенциалын толық аша ала ма? Міне осы сұраққа олар басты мән береді. Технологияны қазір сатып алуға болады. Мына технологиялық трансфер деген бар, мысалы, әрбір технологияны шетелден ақшаңыз болса, тартуға болады, инвестиция тартуға болады, бірақ бір адам тәрбиелеп өсіріп шығару ол оңай емес. Сондықтан да Британияның ең бірінші басты мақтанатын нәрсесі олардың білім жүйесі. Қарасаңыз, Кембридж, Оксфорд сынды ғылыми орталықтар немесе университеттердің рейтингтерінде Британия өте алда тұр. Яғни олар бірінші кезекте білімге қояды. Осы білім арқылы олар басқа да салаларын дамитынын сезет, білет. Сондықтан да акцент осыған қояды. Ендеше мынандай сұрақ. Жалпы ағылшын халқы өзіңді сені бір қандай қасиетімен бір тәнті етті? Шыдамдылық. Неге десеңіз, ағылшындар дегенде мен ең бірінші өзім бір кездескен нәрсе ол кезекке тұру мәдениеті. Өйткені сіз кезекке тұрсаңыз, сіздің артыңыздан біреу қарап тұрмайды, не болмаса болсаңыз деп сөз айтпайды. Яғни сіз қанша минут тұрсыз, сіздің артыңыздан күтіп тұра береді. Осындай шыдамдылық мен шыны керек тәнті етті. Сосын әлбетте толеранттылық. Яғни сіз мысалы қандай ұлт болыңыз, қандай жаңағы дін ұстаныңыз, оған олар құрметпен қарайды, және ол арқылы сізді бір кемсіту болмайды. Сондықтан да мен мысалы қанша жүрсем де ағылшындар тарапынан ешқандай бір кемсіту, я болмаса бір дискриминацияны бір байқаған жоқпын. Яғни бірінші сол мәселе деп ойлаймын. Сосын әрине қоғамдағы мәдениеті, яғни көшеде жүру мәдениеті, сол жағы маған ерекше тәнті етті, ерекше сол бір назарға алатын нәрсе деп ойлаймын. Осы бір қасиеттерді үйрену керек деп есептейсіз ғой? Әрине міндетті түрде үйрену керек деп есептеймін. Және біздің бойымызда бұл нәрсе бар, тек
сәл осы нәрсені мынау мектеп жасынан бастап тәрбиелеуге мән беру керек деп ойлаймын. Ал жалпы Ұлыбритания қоғамында өзің де жақсы білесің, бір кейінгі бірнеше жылда біраз өзгерістер болды. Тіпті корольдіктің халқы бір Еуроодақтан бір тыс өмір сүруге бір дауыс берді деген сияқты. Менің сұрайын дегенім, осы кейінгі 2-3 жылдан бергі бір террорлық әрекеттерге сол елдің халқы бір өзін қалай ұстады жалпы сол кезде бір? Өте керемет ұстады. Өте керемет ұстады. Маған бұл ұнады. Өйткені мынандай мәселе болды. Мен сонда жүргенде, мынау осы наурызда болсын, кезегімен бір 4-5 рет болды-ау деймін. Сонда менің бір байқағаным, мұсылмандарға деген бір жек көрініш, я болмаса осыған мұсылмандар кінәлі, ислам кінәлі деген сияқты түсініктер болмады көпшілігінде. Я айтылғаны бар, бірақ негізгі халық осын ажырата алады. Яғни террорлық әрекетте, терроризмде дін, ұлт, я болмаса бір басқа бір болмайтынын олар жақсы біледі, түсінеді. Мысалы, медиа саласының өзін алатын болсақ, көптеген медиа осы тақырыппен, террормен адамдардың арасында рейтинг жинауға тырысқандары болды. Сол кезде мысалы атақты британдық газет Guardian ба есімде қалмады, бірақ солар жетер деген үлкен мақала жариялады. Жетер бізді қорқыту, жетер бізді үркіту, жетер бізді бір-бірімізге айдап салу. Өйткені мәселен тіпті қарайтын болсаңыз, сол террорлық әрекеттер кезінде мысалы мұсылмандардың қауымдастығы өте қатты бірікті, көмек көрсетті. Яғни осындай қауымдастық арқылы олар азаматтық белсенділігін танытып, халықтың өзі соған ерекше бір жауап берді. Яғни бұл жерде үкімет ешкім жұмылдырған жоқ. Үкімет ешкімге бір осылай жасаңдар деген жоқ. Үкімет тарапынан әрине ресми мәлімдемелер болды, бірақ халықтың өзінің реакциясы маған ұнады. Өйткені азаматтар тарапынан, мысалы мен қанша сол кезде британдық азаматтармен сөйлестім, бәрі де бұны жақсы түсініп отыр. Яғни бұл қандай да бір саясаттың ғана құралы екенін, және оның дінмен ешқандай қатысы жоқ екенін, және ең басты бұл жерде ескеретін мәселе, британдықтарды сондай мәселеге, сондай ұстанымға итерген бірінші кезекте олардың білімімен қатар, екінші кезекте мұсылмандардың іс-әрекеті. Өйткені Британияда жүретін мұсылмандардың іс-әрекеті арқылы олар сол елге мұсылманның қандай болу керек екенін көрсетті. Қаншама рейтингтерді қарасаңыздар да, мұсылмандарға ең қолайлы елдердің ішінде Британия алда тұрады. Өйткені сіздің дініңізге қатысты ешқандай бір қай бір дін ұстанбасаңыз да кемшілік жоқ. Мысалы менің университетім топ 5-ке кіреді Британияда. Британия бойынша топ 5-ке кіреді. Мысалы сол университеттің тура ортасында үлкен мысалы намазхана бар. Енді шамамен шағын бір мешіттің келіп қалуы мүмкін. Яғни ол жерде емін еркін ешқандай бір қысылмастан сіздер іс-шара өткізуге, тағы басқа, тіпті университет сол қауымдастыққа, мұсылмандар қауымдастығына үлкен қолдау білдіріп отырады. Және ағартушылық форматында мәселен айтатын болсақ, біз мысалы мұсылман студенттер ораза ұстаған кезінде ол жерде біздің департамент тарапынан арнайы тренинг өтті. Мысалы сен диссертация жазып жатқан кезінде, немесе ғылыми экзаменге дайындалып жатқан кезінде ораза ұстап жүрсең, қалай мысалы тамақтану керек, қалай су ішу керек, қалай шаршап қалмау керек. Тіпті иә, сіз ораза кезінде егер сабақ оқи алмаймын, маған үлкен өзіме бір кедергі болып жатыр десеңіз, сізге кешіктіріп береді мысалы емтиханыңызды, яғни кейін тапсырсаңыз болады. Бірақ көп мұсылман жігіттер ондайға бармайды, көбісі уақытында тапсырып, жаңағы мұсылманның беделі демекші, абырой демекші, соған жұмыс істейді. Сондықтан да қоғам тарапынан да, үкімет тарапынан да осындай бір біріне деген түсініспеушілік бар. Руслан, енді мынандай сұрақ. Осы біздің білуімізше, жалпы басылымдардан оқуымызша дейміз бе екен, бір ағылшын жалпы қоғамына бір тиянақтылық деген нәрсе тән ғой. Олар бір нәрсені ұзақ жоспарлайды, бірақ тез шешеді деген сияқты, ұзақ есептеп, бірақ жылдам атқарып тастайды деген сияқты. Осы бір біз оқып жүрген жаңағы ерекшеліктерге бір мысал байқай алдың ба? Әрине, бірінші кезекте ол көшені жөндеу. Өйткені мысалы көшені жөндеген кезде мен таң қалдым. Мысалы біздің есік алдындағы көшені жөндейтінен бір апта бұрын поштамызға хат келді. Сол хатта біріншіден қолайсыздықтар үшін кешірім сұрады. Екіншіден осындай уақыттың аралығында жұмыс істейміз, осындай компания, егер сіздер тарапынан сын ескерту болса, мына телефонға, мына хатқа, мына адреске хат жолдай аласыңыздар деп ескерту келді. Екіншіден шағын ғана, білмеймін енді неше метр екен, бірақ соның өзін ұзақ істеді, тыңғылықты істеді. Яғни ол бір алдағы бір, енді білмеймін, 50 жыл емес, бір 20 жылға жарайтындай қылып жасайды. Тіпті мысалы университеттің өзінің ауласындағы 1 километр, 2 километр жолды бір жарты жыл жөндеген шығар әдемілеп. Және байқасаңыз ол жерде мына қауіпсіздікке ерекше мән береді. Мысалы сол жағынан келген кезде олар осыған өте жаңағы ұқыпты келеді. Яғни заң, ереже ол жерде орындалады. Иә, заң мен ережемен жазылды ма, сол нәрсе орындалады.
маған осы нәрсе ұнады. Әлгі бір Хитроу әуежайының жаңа терминалын салу бір ұзақ жылдар жоспарланды деген бір ақпараттар бар, бір аңыздар бар. Иә, олар осы жоспарлауға келген кезде енді өте тың. Бір жағынан ол көріну мүмкін уақыт жоғалту сияқты. Бірақ мына кез келген жобаны, мысалы мен жобалар басқаруда оқығанда, жобаны басқаруда егер жоспарды басында дұрыс қабылдап ойластырмаса, ол керісінше кейін жобада минус алып келуі мүмкін. Сондықтан осындай олардың жаңа нелері бар. Бірақ бұл қатты жоспарлап кетудің Британия тарихында үлкен минустар алып кеткенде мысалдар жеткілікті негіз қарайтын болсақ. Бұл бір жағынан жаңағы тым кетіп қалса да, аз болып қалса да, алтын ортасын ұстау керек қой. Сондай мысалдар көп оларда. Руслан, жалпы адамзат баласының ғұмырында негізі бір ештеңе өзгерген жоқ. Тек бір ақпаратты беру мен алудың тәсілі ғана өзгерді дегенде, осы біздің бір сарапшылар көп айтып жатады ғой. Болмаса жаңа ақпаратты қабылдау өзгерді деген сияқты. Жалпы ақпарат бір тасқындап тұрған бір ғасырда өмір сүріп жатырмыз ғой қазір. Бір осы ағылшын таблоидтары туралы сұрағым да келіп отыр. Бір жазғанына бір еш күмән келтірмейді дейміз бе екен? Сол мезетінде бір әлемге жаңалық болып ұсынылып жатады ғой енді оларда, байқап отырсаңыз. Жалпы бұндай деңгейді олар қалай ұстап тұрады? Енді қызық сұрақ, бұл сұраққа жауап беру үшін бәлкім маған сол қандай механизмдері бар бәлкім біз білмейтін. Мен енді ол сұраққа толық жауап бере алмаймын, өйткені мен ол салада жұмыс істеп көрім керек еді Британияда. Бірақ бір байқағаным оларда мына Британия десе бірінші кезекте журналистерге BBC еске түседі. Өйткені BBC объективті ақпарат жеткізудің, шындықты жазудың бір символы ретінде қалыптасты әлемде. Және әлемдік журналистиканың дұрыс бағытта кетуіне үлкен бір үлес қосқан телеарна корпорация. Сондықтан сонымен байланыстырады. Яғни бұл жерде мына жаңағы басқа сайттарға, ямаса телеарналарға қарағанда BBC-ге деген сенімділік өте жоғары. Мысалы қарасаңыз, ақшта соңғы 30 жылдағы дәстүрлі медиаға деген сенім ең төменгі деңгейіне жеткен. Яғни олардың медиасына деген сенім өте қатты төмен деген. Британияда осы не байқалады? Осы тенденция байқалады. Оны азаматтық журналистиканың дамуымен, ямаса әлеуметтік желілермен тағы басқамен салыстыруға болады. Бәлкім журналистика өзінің бір стандарттарынан кетті деп айтуға болады. Бірақ BBC-ға деген сенім төмендеген емес. Дегенмен BBC-ге қатысты бұларда парламентте үлкен тыңдаулар болып, ол жүйе ескірген, оны реформалауымыз керек деген сынды жалпы біраз әңгімелер айтылды. Дегенмен де сенім көрсеткіші бойынша BBC өте алда тұр. А бірақ британдық жаңағы масс-медиа қалай ұстап тұр дейтін керелтін болсақ, мен бірінші кезекте ойлаймын, қайтып келетініміз бұл әрине оның адамдар, яғни журналистер, яғни олар өздерінің принциптерін, стандарттарын дұрыс тануы, оны білуі, тіпті кейде басылымның басшысының жаңағы редакциялық саясатына мысалы қарсы да бір нелерді байқап қалдық. Сондықтан да медиа, британдық медиа өзіне деген халықтың аудиториясын жоғалтпауының бірінші мәселесі сол байланыс деп ойлаймын. Әрине оларда да мысалы редакциялық симпатиялар бар. Мысалы Guardian газетін бәрі айтады, қателеспесем консерваторлар ма, әйтеуір лейбористер ме партиясына жаңағы симпатиясы бар екен, яғни оларды көбіне жаңағы беретін. Бірақ дегенмен оларды сынап тұрады, бірақ симпатиялық жаңағы сондайлар бар. А дегенмен де британдықтардың қайсы бірін сұрамасаңыз да бірінші кезекте BBC-ді аузын алады. Осы орайласы тағы бір сұрақ. Жалпы ол жақтағы бір қоғамның ақпараттану деп айтып жатамыз ғой, деңгейі қандай? Жалпы ол жақтың жастары біздегі сияқты ақпаратты бір әлеуметтік желілерден көбірек ала ма, әлде бір қалыптасқан жүйелерге көбірек сене ме? Жастар жағы әсіресе. Мен енді жастармен сөйлесіп көрдім. Олардың бір, мен достарым бар мысалы шетелдік азаматтардан сол. Бірақ оларда байқағаным әлеуметтік желілерінде біз сынды тым саяси емес, біз сынды тым ондай жаңағы байқа қоймадым. Ол жерде көбіне отбасылық суреттер, тағы басқа. Енді белгілі бір жаңағы үлкен бір жаңағы мысалы Британияның Еуроодақтан шығуы дейтін сияқты мәселелер бойынша жазбаса, негізінен сол дәстүрлі медианың әлеуметтік желілердегі аккаунттардан алатын сияқты өзіме солай көрінеді. Яғни ол жерде белгілі бір ақпараттық қажеттілікті адамдарға мына дәстүрлі медиа беріп отыр деп ойлаймын. Дегенмен оларда мына интернет жобалар өте қатты дамып бара жатыр. Оларда да бүкіл әлемдегі тренд сияқты мына телевизияның салмағы азайып, әсіресе газеттердің салмағы азайып, мына интернет жобалардың жаңағы дәуірі басталып келе жатқан анық байқауға болады. Мысалы өз елімізде де біз бұны жаңағы ашық байқай аламыз. Енді бізбен елмен олармен салыстыратын болсақ, бірінші кезекте жастарында ұқсастық өте көп. Қарт буында мысалы оларда
мысалы Еуроодақтан шығуды алатын болсақ, негізгі жастар жағы қалуға дауыс берген, ал мында аға буын, қарт буын шығуға дауыс берген. Яғни олардың көзқарастары әртүрлі. Сол сияқты бұлардың жастары мен біздің жастардың арасында жаңағы осы интернет жаңағы коммуникациялар арқылы немесе смартфондар арқылы жаңағы ақпарат алу бір не мәселе де, бірақ бір ерекшелігі әрине ол әлеуметтік желілердің тым саясиланбаған деп ойлаймын. Енді өзіме жеке сондай әсер қалдырды. Енді оны бір терең бір зерттеулерді қарап көру керек шығар. Демек біздегі сияқты бір пәлен блогер жазды ғой дегенге илана салу тіптен жоқ дейсіз ғой, жоқтың қасында. Енді мынаған мәселені айтайықшы, ол жерде де блогерлер бар, жоқ емес бар, жақсы жаңағы жазатындар бар, бірақ сол блогердің өзі журналистің стандарттарын ұстанады да, яғни әрине ол жерде жеке субъективті пікірі, бірақ барынша ұстануға тырысады. Екінші, мына нәрсені терең білу керек деп ойлаймын, бізде де бұл нәрсені айтып жүрген мамандар жетерлік. Мысалы ақпаратты ол тұтынатын ас сияқты. Яғни мысалы сіз сатып алатын азық-түлігіңізді күнделікті оның мысалы мерзімі өтіп кетпеді ме қарайсыз, оның сапасына қарайсыз. Сол сияқты ақпаратқа да сондай қажеттілік керек. Өйткені сіз мысалы қазір айтылып жатыр ғой, адамзат бүкіл осыған дейінгі мына тұтынатын ақпаратын бір күнде ғана тұтынады деп. Енді осындай ақпарат тасқынында бүгін не болып, ертең не болып кеткенін ұмытатын заманда адамға бірінші кезекте сәл болсын сараптамалық кішкене осындай бір методтарды, тәсілдерді білу керек сияқты. Өйткені сіздің жаңағы фейк түрлі ақпаратқа сеніп қалуыңыз, немесе мысалы дезинформацияға, немесе жаңағы әртүрлі бір айтаққа еріп қалмас үшін адамға қарапайым ғана базалық ақпаратты тексерудің жолдарын білген жөн деп ойлаймын бүгінгі заманда. Өйткені мысалы Қазақстанда осыған дейін сізді мысалы білікті маман, білікті адам деп қалай есептейтін, сіз оқи алсаңыз, жаза алсаңыз. Қазір ол принциппен салатын болса Қазақстанның жаңа 90% 95% халқы сауатты деп айта аламыз. Ал бірақ әлемде осы қатысты тағы үш білім қосылды. Біріншісі ол қаржылық сауаттылық, екіншісі жаңағы IT сауаттылық, үшіншісі заңи сауаттылық, яғни адамның өз құқықтарын білу. Соның ішінде жаңағы IT сауаттылыққа кіретін болсақ, осының ішінде бір қарапайым азаматқа керегі қарапайым технологияларды қолданумен қатар техника. Оған осы ақпарат тексеруді кіргізу керек. Оның базалық принциптері жаңағы сіз алып отқан ақпарат сенімді дерек көзі ме, және оның мысалы жаңағы қаншалықты жаңағы сіздің көзқарасыңыз бойынша басқа дерек көздерімен салыстырып көру деген сияқты бір базалық принциптері бар. Міне осыларды бізге сәл болсын көрсету керек сияқты. Ал үлкен маңызды нәрсе, Британияда осыған қосып кетерім, ол мына Қазақстанда қазір қатты көп айтылып жүр, министрлік тарапынан болсын, үкімет тарапынан болсын, ол мына сыни ойлау қабілеті. Яғни акцентті білім саласына осыған қою керек. Мен жалпы мына нәрсені түсіндім. Британияда кез келген проблеманы білім шешеді деген пікірде. Яғни кез келген жұмыссыздық мәселесі болсын, жастар саясаты мәселесі болсын, барлық мәселенің түп төркіні, шешім жолы ол білім саласында. Яғни білім саласы реттелмей, ештеңке де реттелмейді, елде реформа жүрмейді. Сондықтан да бірінші кезекте осыған қойғанда, мысалы жаңағы сыни ойлау қабілеті жақсы дамыған адам, ол болашақта түрлі методтарды, жаңағыдай мәселелерді еркін өзі ғана аналитикалық оймен тартып кете береді. Өзіміздің елге оралсақ, Руслан, жалпы олармен батыспен салыстырғанда біз ақпаратты қаншалықты бір көп тұтынамыз, немесе аз аламыз, немесе көп аламыз дегендей, осыны салыстыруға бола ма? Енді қазір мына жаһандану деп отырмыз, осындай заманда жастар жағымен салыстыруға болатын шығар. Енді мен қарт буынға қатысты айта алмаймын, өзім жастар буынын айтатын болсам, белгілі бір тарапта бір неге келе жатқан сияқтымыз, бір позицияларға. Мысалы Қазақстан интернет даму жөнінен әлемде жақсы бір жаңағы, мен интернет дегенде интернет тарату жөнінен жақсы бір орындарда келе жатыр. Мысалы YouTube-ты қарауда үшінші орындамыз деген сияқты жан басына шаққанда әлемде. Немесе жаңағы Қазақстанның жастарының 83% пайызы интернетті тұрақты түрде кіреді деген сияқты. Бірақ енді ол жерде бір ақпараттың қажеттілігі, қажетті емесі деген де маңызды нәрсе бар ғой. Иә, әрине, сол бізде қажетсіз ақпарат көп емес пе? Иә, бізде мысалы көп, мысалы адам екі нәрсенің қадірін білмейді дейді ғой, соның біріншісі уақыттың қадірі. Яғни уақытын қалай пайдаланасың. Тайм менеджментте олар айтады, уақыт менеджменті. Соған бір мән беру керек. Сен уақытын қайда жұмсап отырсың? Енді мысалы YouTube-ты қарайтын болсақ, бізде көбінесе музыканы қарау, немесе тағы басқа. Әрине, ол менің қарсылығым жоқ, бірақ бұл жерде мына нәрсені ұғыну керек. Сен сол уақытыңды қалай тиімді пайдаланып жатсың, пайдаланып жатқан жоқсың ба? Бірінші мәселе. Екіншісі, ақпаратқа келетін болсақ, мысалы өзіңе қажетті ғана ақпаратты алу керек сияқты да. Өйткені басыңызды мысалы не бір
болмайтын бір ақпаратпен толтыра берудің қажеттілігі жоқ. Өзіңізге ұнайтын бір-екі мысалы ақпараттық ресурс немесе жұмысыңызға қатысты ресурсты алып, соны ғана пайдалану ол меніңше дұрыс сияқты. Ал енді ол жақта шыны керек өзіне қатысты ғана ақпаратпен көбінесе халық айналысады. Мысалы, өзіңе қатысты болмаса, ол жерде шыны керек ешкімнің жаңа ешкімде шаруасы жоқ. Өз саласының кәсіби маманы болса, сол жеткілікті. Мысалы, қарапайым жаңағы білмеймін, жұмысшы азамат болса, ол үлкен бір неге қатты бір көп не істемейді, тек өзінің жаңағы аймағындағы саяси белсенділігін танытады. А былайша айтқан кезде біздегідей жаңағы жасына қарамай ауыр сөздерді жаңағы мойнына көтере алмайтын шоқпарды байлаған сияқты ондай нәрсе жоқ. Және ол жақсы нәрсе. Ал жалпы бір ағылшын мәдениеті дегенде өз жалпы не тілге не оралады? Олардың бір бізде өз бір ұлттық код деген нәрсе көп айтылып жүр ғой, бір ағылшындардың бір айнымас ұлттық белгісі не екен? Қиын сұрақ екен. Негізі Британия дегенде бұл тек ағылшындар емес қой. Бұл уэльстіктер, шотландықтар, мысалы солтүстік Ирландия дейді. Яғни Британия тек қана ағылшындардан тұрмайды, осымен төрт ұлттан тұрады, олардың өзінің ішінде де жаңағы текетірестері сан ғасырлық тарихы да жетеді. Яғни осы төрт ұлтты қазіргі таңда енді Шотландия референдум жиі айтып жүр, бірақ біріктіретін не нәрсе деген кезде ол мына британдық өзіндік болмысы, бірінші кезекте мына мәдениет, екінші кезекте ортақ тарих және мынау біріккен корольдік, мына олар мына патшайымды осы монархия институтын бір өздерінің бір белгісі ретінде қарайды. Оған мен ресмиге қосатын бір нәрсем, ол меніңше адамдардың мәдениеті және толеранттылығы, және де менің өзімнің қосатыным бір ұстанымдарға берік сияқты. Мысалы, қарапайым түргіде сіз Британияда болсаңыз, ең көп еститін сөзіңіз бұл кешірім сұрау. Sorry. Яғни ең көп еститін сөзіңіз. Сіз Британияның қай аймағына бармаңыз. Мен мысалы Уэльсте де тұрдым, жаңағы Англияда да болдым. Сол кезде байқасам, осы сөз қай Британияның түкпірі болмасын көп айтылады. Яғни ортақ мәдениет, ортақ қалыптасқан жаңағы қоғамдық құндылықтар, бұлар бәріне де ортақ. Міне осы нәрсе бір британдықтың бір несі сияқты, символ сияқты. Әрине, ол жерде мына нәрсеге бөліп қарастыру керек сияқты. Мысалы, сіз айтып отқан ағылшындармен қоса Британия халқы тек қана ұлттық неден тұрмайды. Ол жерде мысалы сырттан көшіп келгендер өте көп. Және олар бірінші кезекте Британияның паспортымен мақтанады. Яғни сол Британияның паспорты оларға бір ортақ құндылық. Яғни осы паспорттың иесі саған бір белгілі бір сондай нормалар жүктейді. Сондықтан да осы паспортты олар өте қатты құрметтейді. Мысалы, Лондонның мэрі ретінде кезінде жаңағы ата-анасы Пәкістаннан көшіп келген, мысалы, азамат сайланған өзіңіз де жақсы білесіз. Мұсылман азамат өзі мұсылман деп сөйлейтін, яғни Лондон сынды шаһардың қазір әкімі. Мысалы, сол кісіні болсын жаңағы дауыс берген кезде олар оның ұлттық болмысына емес, бірінші кезекте Британия паспортына және осы елге деген адалдығына мән береді және кәсіби біліктілігіне мән береді. Яғни осындай бір жаңағы олардың бір өздерінің осындай бір біріктіретін құндылықтары бар ортақ. Осыны айтса болады. Ал олар постсоветтік кеңістік дейміз ғой, осы елдерді біле ме? Жалпы Қазақстан туралы не айтады? Немесе бір керісінше, бір мынау біздің ұлттық код дегендей сіздер не ұсындыңыздар? Әрине, біз туризм үшін оларға бір тартуымызға ықпал етуіміз керек. Олар біз ол жағынан жеткізуге болатын шығар, бірақ еліміздің территориясын көрсеткенде, әсіресе мысалы ұстаздарымыз сендерді ауа райы қалай дегенде, ол аймаққа байланысты, мысалы Астанада минус 40, Алматыда мысалы плюс болуы мүмкін десеңіз, вау дейді да, таң қалады. Яғни осындай елде бар екен ғой деген сияқты, қалай өмір сүресің деген сияқты, сондай қызығушылық танытады. Және сіздер елге келуімізге виза керек жоқ десең, тіпті қуанып қалады. Яғни 15 күндей сіздер біздің елде визасыз жүре аласыздар десеңіз, таң қалады. Енді елімізді барынша жақсы жағынан көрсетуге тырыстық. Өйткені сыртта жүргенде бәрібір өз еліңді жамандап жүрмейсің. Өйткені өз еліңнің проблемасын өз еліңнің ішінде айту керек. Ал сыртқа енді өзіміздің кемшілігімізді жасырып, жақсылығымызды арттырып таныстыруға тырыстық. Олар енді қызығушылық танытты деп ойлаймын. Әсіресе мысалы менің ұстаздарым елге келгісі келеді. Сосын біз тек ағылшындарға таныстырып қойған жоқ, біз қазақ студенттер мысалы менің тобымда 20 ма 18 елден келген азаматтар болды. Солардың бәріне мысалы енді Қазақстанда айтып отырсын. Ол жерде акцентті кәсіби мамандануға қоятын сияқты, жалпы білімнен гөрі. Өзі біздің қазақ қоғамында бір әлемдік деңгей деген бір түсінік бар ғой. Иә. Біз жаңағы бір қолымыз жетпейтін, болмаса бір биік нәрселерді соған бір ұмтылып, соған бас көзсіз, соған
жаңағы ниеттеніп жүреміз. Жалпы осы бір жаңа Нобель сыйлығы деген сияқты болмаса бір атауынан бір адамның өз жаңылатын бір ғылыми не бір атақтар бар ғой енді. Бір ол дұрыс, бірақ жаңағы әлемдік деңгей деген сияқты. Айтайын дегенім, жалпы ағылшын қоғамында бір осындай ориентирлер бар ма? Біз осыған жетуіміз керек. Біз осыны міндетті түрде алуымыз керек деген сияқты. Енді жаңағы атақты бір әзілі бар ғой, британдық ғалымдардың есептеуі бойынша деген сияқты, британдық ғалымдар бірдеңке анықтады деген сияқты, сондай бір неше түрлі бір мәселелерді анықтап жатады ғой. Негізі Британияда ғылым қатты дамыған білеміз, бірақ қазір оларда мына шетелдік азаматтарды еліне тартуға өте қатты үлес қосып, соны тартқысы келіп жатыр. Ал енді ориентирге келетін болсақ, ондай қатты байқай қойған жоқ, мына жаққа шығайық. Енді өз дамыған ел, олар осы позицияны сақтап қалу және барынша өз елін дамытуды мақсат тұтады сияқты. Олар мысалы бір әлемде біз бірінші орынға шығуымыз керек деген емес, өз елімізді қалай жақсы қыламыз деген сұрақпен бастап тартатын сияқты. Осы бірінші сұрақ. Екіншісі, енді олимпиадаға қатысқан адам олимпиада чемпионы болуды армандайды деген сияқты, ғылыммен айналысқан ол Нобель сыйлығын алуды әрине армандайды. Ондай бір үлкен мақсат болған дұрыс. Мысалы менің ұстазым айтты, сендер өздерің шектемей, мысалы үлкен армандарды ойлаңдар деп. Яғни сол сияқты үлкен армандар қояды және оларды адамдарға мына армандауға үйретеді, сол арманына жетуге мүмкіндіктер бар елінде. Сондықтан да сол бағыттан олар көп жұмыс істейді. Бірақ әлемдік деген нәрсеге бір қатты бір тырысып, біз осындай бір болуымыз керек деген нәрсені байқай қоймады. Бәлкім ол тарихи шығар, бәлкім бізде мысалы олармен салыстыру сәселі орынсыздауға шығар. Өйткені бізде енді кішкене мына бәрібір де бодандықта болдық. Мысалы жас ұлтпыз ғой енді бәрібір. Жас ұлтпыз. Сосын Британияның империясында мысалы күн батпаған жалғыз империя деп өздері мақтанады ғой. Кезінде күн батпаған жалғыз империя. Және байқасаңыз, мына қаншама астаналарды салыстырған кезде осы мыңдаған жылда бір ақ рет жауланған осы Лондон қаласы екен. Осы 1064 жылы ма, есімде жоқ, содан бері Лондон қаласына жаудың әскері кірмеген екен. Яғни осындай бір мәселелер, тарих осындай, ұлттық бір үлкен мысалы әлемді билеген ұлт, империя, әрине оларда сәл басқаша болады бізбен салыстырғанда. Жақсы. Енді мен сізге бір шағын сұрақтар қойсам, сізге бір қысқа сұрақ қойсам, сіз нұсқа жауап берсеңіз. Жалпы біздің елде бір батыс жайлы комплекс көп па? Көп. Өте көп. Бір жастардың батыстан көбірек білім алғаны қаншалықты дұрыс? Өте дұрыс деп ойлаймын, білімді. Бірақ бізде мына болашақ бағдарламасында бакалавр жібермей магистранттар жібере бастады ғой. Сол өте дұрыс болды. Яғни батыстан білім алуға сәл пәл болсын қалыптасып жұмыс істеген азаматтар жіберу керек. Сонда білім мемлекет үшін жұмыс істейді. Батысты көріп бір елге келгендегі үлкен жоспарың қандай? Енді әрине стандарт жауап беруге болатын еді. Мен осы алып келген білімді жаңағы елге қосам, тағы басқа деген сияқты. Мен бірінші кезекте өзімді өзгертсем, сол елге қосқан үлесім болатын сияқты. Өйткені мен былай ойлаймын, адам бірінші кезекте өзінен бастау керек. Егер мен өзімді өзгерте алсам, өзім саналық тұрғыдан өзгерістер жасап, өзімнің жұмысымда, өзімнің шағын ғана жұмысымда бір сәтті жұмыс істеп бастасам, ол мемлекетке деген қосқан үлесім деп ойлаймын. Мысалы қарапайым тұрғыдан алатын болсақ, мына бітіріп келген болашақтықтарға көп ақша жұмсалады деп айтып жатады ғой. Болашақтықтар өздеріне жұмсалған ақшаны елге келгеннен кейін 10-15 жылдың ішінде салықпен аударатын ақшасымен ғана ақтап алады екен. Яғни оның алып келген білімі өзіне жұмыс деп қана қойған жоқ, 15 жылдай сол ақшаны қайтарды, екінші рет плюс ол мемлекетке жұмыс істеп бастайды. Яғни оның жаңағы салығы мемлекеттің осы өркендеуіне жұмыс істеп бастайды. Сондықтан да маманмен қоса осы қоғамды өзгертетін, өзін өзгертетін адамдарды алып келу, бұл осы бағдарламаның бірден бір артықшылығы. Сондықтан да жаңағы еліме үлес қосам, тағы басқа деген үлкен сөздерден гөрі мен өзімді өзгертіп, өзім жұмысымды өзгертсем, және айналамдағы жаңағы азаматтарға әсер ете алсам, меніңше сол жетістік. Бәрекелді Руслан, осылай уақыт бөліп Асыл арнаның студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет сізге. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі журналист Руслан Желдібай мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.